Жасанды қан айналдыру үсі шешуді қажет ететін кардиологтардың ортақ мәселесі. Осы мақсатта Шымкент қаласында алғаш рет халқаралық перфузиологтардың конференциясы өтті. Басқосуға Израиль, Германия, Латвия, Ресей мемлекеттерінің үздік кардиологтары шақыртылған. Жиынға арнайы қатысқан Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов қалалық кардиохирургиялық орталықта перфузология саласында атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Кардиохирургия саласындағы өзекті мәселелердің шешімін талқылаған дәрігерлер ортақ пікірге келді. Яғни перфузиялық жүйені қолдану ашық жүрекке жасалатын оталардың дамуына зор септігін тигізеді деп есептейді. Нәтижесінде жүрек ақауын пайда болатын мүгедектіктің көлемін төмендетеді. Жұмысқа қабілетті азаматтар саны артатын болады. Қазіргі таңда Қазақстанда экстракорпоральды мембраналық оксигенация әдісі кеңінен қолданылып келеді. Бұл жүректің ауыр және тыныс жетіспеушілігі кезінде инвазивті қанды оттегімен қанықтыру. Жүректің ашық отасынан кейін жедел жүрек жетіспеушілігі дамығанда жүрек қантамыр жүйесінің жұмысын жақсарту мақсатында қолданылады.